Бірінші қаңтардан бастап облыс аумағында тіркелген 8 жол көлік апатының салдарынан 6 адам мерт болып, 5 тұрғын түрлі дене жарақатын алған. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің өкілдері хабарлады. Жол апаттары көбінесе жүргізушілердің жылдамдықты шамадан тыс асыруынан, тас жолда маневр жасаудағы қателіктерден болып отыр. Жолдардың қар мен мұздан уақытылы тазаланбауы да қайғылы статистиканы көбейтіп тұр. Биылдан бастап жаң бұзған жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге салынатын айыппұлдың сомасы артты. Бұл айлық есептік көрсеткіштің артуымен байланысты. Мәселен, былтыр жүргізушілер 10-20 шақырымға жылдамдықты асырса 15315 теңге төледі. Биылдан бастап осы айыппұлдың құны 17250 теңгені құрап отыр. Жақында әкімшілік кодекске өзгертулер енгізілді. Осы жылдан бастап жол жабылған жағдайда бұйрыққа бағынбаған жүргізушілерге жаза күшейтілді. Ауа райына байланысты тас жолдардың жабылуы туралы хабарламаны құлағына ілмеген жандар 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалайды. Немесе сот шешімімен 15 тәулікке дейін қамалуы мүмкін. Ауа райын құбылмау, ауа райын бұзылуына байланысты, тұманның пайда болуына, жолда мұздақтардың пайда болуына байланысты. Сонымен қатар кешегі күнде мына қатты аяздардың әсерінен дизельдік жаңа көлік құралдарының жолаушы тасымалдайтын автобустардың жүруіне тыйым салынды түнгі уақыттарда. Біздер енді бұл талаптарды бұзған біздің жүргізушілеріміз анықталған жоқ. Біздің облысымызда осыған тоқталып кеткім келіп отыр. Бәрімізде барлық жүргізушілеріміз заңды талапқа бағынып бұзушылықтарға жол берген жоқ.